Абай облысы мәслихатының кезекті 19-шы сессиясы өтті. Басқосуда жылу беру маусымына дайындық, жер телімдерін мемлекет меншігіне қайтару, Абай облысындағы автомобиль жолдарын күтіп ұстау және 2024-2025 жылдарға арналған жобалар талқыланды. Мәслихат сессиясының күн тәртібіндегі басты мәселе жылу беру маусымына дайындық тақырыбы болды. Депутаттар Абай облысының энергетика және тұрғын үй коммуналдық шаруашылық басқармасы басшысына жылу беру кезеңінде былтырғы олқылықтар қайталанбау керектігін айтты. Күн суытқан жағдайда белгіленген мерзімді күтпей халықты жылумен қамтамасыздандыру жайы қозғалды. 1 қазанда әлеуметтік мекемелерге жылу берілетіні айтылды. Аягөз ауданы мен Жаңғызтөбе ауданына қарасты Шуақ ауылы ындағы былтырғы апаттардың салдарын жою мәселесіне қатысты сауалдар да жолданды. Негізі проблема болды. Қазір дополнительно 7-ден медигер компания апарып, адам санын көбейтіп, әр участке бөліп салдық. Және де орталық қазандық бойынша жұмыстар жүргізіліп жатыр. Осы неге дейін үлгереміз. Шуақта да осындай мәселе болған, туындаған. Негізі біз ана осы облыстық бюджеттен апрель айында бөлінген ақша, бірақ кешігіп келісімшартқа отырған. Енді біз қазір ол жерге де осы 7-ден мердігерлік компания апарып, жаңағы жұмысшылардың санын көбейтіп, қазір 1-ші котел болып қалдық. 2-ші котел бізде бар, негізі былтырғы тұрған. А первый котел қазір біз жаңағы несін үлгереміз осы атапкен сезонға дейін. Облыста пайдаланылмай жатқан жер телімдері аз емес. Жыл басынан бері осындай 112,5 мың гектар жер телімі мемлекет меншігіне қайтарылды. Бүгінгі сессия отырысына онлайн қатысқан мәслихат депутаты Алтай Дюсупов Абай көшесімен Шәкірім даңғылы қиылысқан тұстағы бұрынғы әскери штаб жерінің бүгінде қаңырап тұрғанын алға тартып, жер телімін мемлекет меншігіне қайтару жайындағы сауалын жауапты мамандарға жолдады. Сол жердің иелері, ол жерде 2 кісі, және ерлі зайыптылар былтыры тексеріс жүргізілген болатын, нұсқама берілген, бірақ та жәнегі тексеріс субъектілерінің нұсқамамен және тексеріс қорытындыларымен келіспеуіне байланысты, жәнегі тексеріс қорытындыларын және сот арқылы даулаған болатын, ол жәнегі 1-ші, 2-ші саты, 3-ші сатыға дейін бардық, жәнегі Верховный сотқа дейін, жоғарғы сотқа дейін. Ол жерде және қайтадан қайтарып, қайтадан қараған болатын, сонымен міне қазір 2-ші саты әйеліне қатысты жәнегі сот отырысы болды. Апелляциялық сатыда қазір ол кісілер енді қайтадан жоғарғы сотқа беруін жоспарлап отыр. Жоғарғы сот қарап біткеннен кейін біз енді ол жер учаскесін мемлекетке қайтару туралы сотқа талап арыз беретін боламыз. Сондай-ақ депутаттар Семей медицина университеті аймағындағы жаяу жүргіншілер өткелінің орнын ауыстырып, қосымша қауіпсіздік бағдаршамын қою мен Абай ауданының жайылымдық және шабындық жерлер есебіне берілуіне ықпал жасауға қатысты сауалдарын жолдады. Ақбота Биахмет, Анатолий Тернов, Семей телеарнасы.